сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Біз сіздермен осы жаңа толқын бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта балалар хирургы Жидебаев Айдос. Жалпы біздің бағдарламамыздың мақсаты жастарға мықты, танымал, дамушы жастарды үлгі ету ғана емес, сонымен бірге кәсіптік бағдар беру. Ендеше бүгін сіздер медицина мамандығы туралы көп мағлұматтар алатын боласыздар. Жақсы. Ендеше сізге бірінші сұрақ, жалпы денсаулық бұл зор байлық екен баршамызға мәлім. Жалпы сіз бұл мамандықты не үшін таңдадыңыз? Өкінбейсіз бе? Саламатсыздар ма? Баршаңызға қайырлы күн, шақырғандарыңызға көп рахмет. Денсаулық саласы өте қызықты да, шыжығы көп сала болып табылады. Ешқашанда өкінген емеспін. Себебі бұл салада айтқанда жақсылықтар көп, сауапты амалдар көп, емдеп жатқан біздің науқастарымыз емделіп кетіп жатса, біз нұр үстіне нұр әрқашан қуанып жүретін боламыз. Тек қана таңдаған мамандығыма әрқашан мақтан етемін, қуанамын тек қана. Жақсы. Демек, сізге бұл мамандықты таңдауға не түрткі болды? Бұл мамандықты таңдауға бала шақтағы арман десек болады. Кезінде балалар ауруханасына бір-екі рет жатып шыққаным бар. Балалық кезде ауырып, сол кезде ақ халатты аблажандар көрген кезде қызығатын тұғым. Мен де осындай болсам екен, мен де науқастарды емдесем екен, алғысын алсам екен деп. Содан кейін сол арманды қуалап дайындалдық. Сол арқылы мақсатымызға жеттік, оқыдық, іздендік. Жақсы. Ендеше абитуриенттер сіздерге де бүгінгі бағдарлама өте қажетті болады деп есептеймін. Әрі қарай жалғастыратын болсақ, сіз негізінде абитуриенттерге қандай кеңес бересіз? Яғни олар осы медицина мамандығын таңдаса қателеспей ме? Жалпы медицина мамандығын таңдағанда оларды қандай қиындықтар күтіп тұр? Қандай қиындықтарға олар дайын болу керек? Енді бұл сала балалармен, адамдармен тікелей жұмыс жасағандықтан, бұл сала бір жағынан да оңай емес, өзінің қиындықтары бар. Сол себептен ең бірінші кезекте бұл мамандықты сүю керек. Бір ақша үшін немесе бір атақ даңқ үшін барудың қажеттілігі жоқ. Бірінші кезекте махаббат болу керек осы мамандыққа. Осы шын жүректен жақсы көретін болса, сол кезде қандай да қиындық кездеспесін, оны оңай өткеруге болады. Және де баланың кішкентай кезінен білінеді. Бала егерде бала шағынан қарап отыратын болсақ, осы медицина саласына қызығатын болса, укол саласында қызығып тұратын болса, немесе осы бір бүйрегі бұрып тұратын болса, дәрігерлерге ақ халат киген мысалы мамандықтарға қызығатын болса, сол салаға бірінші таңдау керек деп ойлаймын. Енді бұл салаға барлығы бұл саланы таңдап кете алмайды. Себебі бізде бірінші курста оқыған кезде бірінші семестрде көптеген бала оқудан шығып өзін түсінген болатын тұғын. Бұл менің кеместер. Бірақ та дегенмен де шын жақсы көріп, осы саланы қызық келгендер соңына дейін бітіріп, қазір таңда әрбір облыста бір керемет маман иесі болып отыр. Әртүрлі салаларда, хирургия саласында, терапия саласында, реанимация саласында. Енді бұл өз-өзін тауып кеткен сала. Ешқашан да егер қызықсаңыздар, ең басты өздеріңізге ұнайтын болса, бұл саланы таңдаңыздар, ешқашан өкінбейсіздер, тек қана қуанып жүретін боласыздар. Сіздің есіңізде студенттік шақтан қалған бір естелік бар ма? Яғни бір қиын сәттерде сол қиындықты жеңгеніңізге байланысты қалды ма ондай естеліктер? Ең қиын сәттер мен үшін бірінші курс болды. Себебі мен Ақтөбеде оқыдым, Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университетінде. Қызылордадан ең алғаш сол жаққа барған кезде отбасын сағынасың, ағайын туыс сағынасың, сондай қиыншылықтар болды. Бұлай сабақ мәселесінде ешқандай қиыншылықтар кездескен емеспін. Тек қана оқыдық, іздендік. Сол білім арқасында, еңбек ету арқасында маған қандай да бір оңай өтті мен үшін. Ешқандай да бір емтиханнан құлаған емеспін, стипендия айырған емеспін. Өте жақсы. Әрқашан екі стипендиям біреуі повышенный болатын тұғын. Сөйтіп Қызылға да бітіріп шықтық. Бұлай қызығатын болса, ізденетін болса, бұл негізінде оңай. Оқып шығу өте оңай. Оңай. Жақсы. Және жақындарының қолдауы керек. Менің әкеміз, мамам әрқашан қолдап, мен мамандығымды мақтап отыратын тұғын, керемет мамандық деп. Сол себептен де жақындарыңыз қолдап отыратын болса, оқып тастау өте оңай. Жақындарының тарапынан қолдау көп болу керек дейсіз ғой. Мен 10 жыл оқыдым, бірақ 10 жылым бір
10 күндей өтіп кетті. Өте Міне тез керемет. өтті. Біз әдетте өте ұзақ, курсы көп деп қашып жатады ғой көбісі. Бірақ сіз үшін бұл өте жылдам өтіп кеткен сияқты болды. Өте тамаша, жарайсыз. Сол жақта оқып жүру кезінде мен 5-ші курстан бастап жұмыс жасадым қосымша. Тек қана жұмыс жасағанда басқа салада емес, ол медицина саласында жұмыс жасадым. Тәжірибе жинақтай бастадыңыз, Басында сол санитар кездің болдым, өзінде. кейін медбрат болдым, бір уақыттары фельдшер болдым. Сөйтіп тәжірибе көріп жүріп, оқып жүріп, не нәрсе жақсы. керек екенін оқығаннан кейін маған оңай болды. Сол жақта жүріп отбасылы болдық, сол жақта жүріп ата-ана Мінекей, болдық. керемет. 10 жылда Бәріне үлгердім дейсіз ғой. барлығына үлгеруге болады. Егер адам тек қана ынта болса, қалау болса болды. Енді осы жерде өзіңіз жаңа айтып жатсыз, бәріне үлгеруге болады деп. Негізінде сіз осы тек қана облыстық ауруханада емес, сонымен бірге бірнеше жерде жұмыс жасайсыз, сонда сіз қалай үлгересіз? Жалпы тайм-менеджмент мәселесін қалай ұстанасыз? Сізге не көмектеседі? Бәлкім жоспармен жүресіз ба? Бөлісіп кетсеңіз. Әрине, мен әр аптада біліп отырам, дүйсенбіде не жасайтынымды, жұма күні не жасайтынымды барлығын біліп, жоспарлы түрде тұрады. Кезекшіліктен басқа біз өзім жаныма жақын ағартушылықпен, әсіресе оқытушылықпен айналысқан ұнайды. Соның ішінде мен Қызылорда жоғары медицина колледжінде хирургия пәнінен оқытушымын. Және де онымен қатар осы орталық емханада балалар хирургі болып жұмыс жасаймын. Барлығын жоспарлап қоямын. Бір-біріне кедергі туғызбайды. Жоспармен сөйтіп. Демек бәріне үлгеруге болады. Андай жұмыс қой. Біз емханалық жұмыста керек, стационарлық жұмыста керек, және сол білгенімді біз білім алушы студенттермен бөлісу ол да керек. Бір-біріне көмектесіп жатыр. Толықтырып отырады. Біз оқытушы болғаннан кейін бір жағынан біз ізденіп отырамыз. Ізденген оқығанымызды осы практикалық тәжірибе жүйесінде келтіреміз. Және біз теориялық білімді де тоқтамай алып отырмыз. Өте жақсы, жарайсыз. Мысалы, арасында мынандай жағдайлар болып тұрады. Эмоциясына адам ие болмай қалуы мүмкін. Бұл енді дәрігерлерде қаншалықты іске асады? Мұндай жағдайда дәрігерлер өзін қалай ұстай алуы керек? Бізде әрине білім мен сонымен еңбектен бөлек бізде психоэмоционалды жағдай өте маңызды. Салқын қанды болу керек. Енді болады ғой, әрқашан кейде сондай бір науқастарымыз жазылмай жататын болады. Немесе қиын ситуациялар көреміз. Оларды көріп жүректе елжіретін ситуациялар болады. Бірақ енді дегенмен де сол саланың маманы болсаңыз, ішкі жан ниетіңіз, ішкі қалай айтсам болады? Рухым. Ішіңізден науқасты жазалған, қалап қолынан келген барын жасасаңыз, ондай бір ауыртпашылық алмайсыз. Ең бастысы жан-тәніңізбен көмектескіңіз келіп тұрса, енді ол нәтиже енді бізге байланысты бола бермейді әрқашан. Осы дегенмен де қолдан келген бәрін жасағанын өз адам білетін болса, ол оңай салқын қандылық болады. Және қалай айтсам болады? Демек салқын қандылық. Салқын қандылық, және де әрқашан эмпатия керек бұл жұмысқа. Шыдамдылық керек. И уақыт қой бәріне емдейтін. Уақытты да қараймыз. Жақсы, түсінікті. Жалпы дені саудың жаны сау екенін барлығымыз білеміз, алайда кейде ұста пышаққа жарымай жатады. Яғни дәрігерлердің өзі кейде ауырып қалып жатады. Жалпы дәрігерлер денсаулығын өзінің қалай күтеді? Өзіндік құпиясы бар ма дәрігерлердің денсаулық күтуді? Жалпы дәрігер болсын болмаса, жалпы ер азамат ретінде аптасына 3 рет физикалық жаттығу жасап тұру керек. Және өзінің жақсы көретін хобби болу керек. Себебі бұлар болмайтын болса, бұл жұмыс адамды былай айтқанда зорықтырып жібереді, шаршатып жібереді. Сол себептен де бір жұмыстан да тыс демала алатын, отбасыдан тыс адамның өзін айналысатын спорттық әсіресе сондай үйірмелерге немесе секцияларға қатысу керек міндетті түрде. Хобби болу керек, және де одан да бөлек қосымша арасында демалып тұру керек. Негізінде киноға да барып тұру керек, суға да түсіп тұру керек, бассейнге барып тұру керек. Сол арқылы адам өз-өзін физикалық түрде зорықтырмау керек, демалып тұру керек. Себебі бұл біздің тікелей көңіл күйімізге әсер етеді. Біздің көңіл күйіміз бұл науқаспен қарым-қатынаста міндетті түрде өз көрініс беретін болады. Егер біз ашуланып, шаршап жүретін болсақ,
ол кезде біз толыққанды науқасымызға бір жақсы ем тағайындай алмаймыз. Ашуланшақ адам ол кейбір заттарды ұмытып кетеді. Сол себептен де осы бүкіл жағдайда гармонияда баланс ұстап отыру керек деп ойлаймын. Демек барлық құпия баланста, иә? Баланста, иә. Жақсы. Енді жалпы сіз өмір бойы білім алуға қалай қарайсыз? Келісесіз ба? Иә. Онымен. Тал бесіктен дейді ғой. Иә. Көр бесікке дейін білім алу керек. Біз қазіргі таңда әсіресе медицина саласы тоқтамайды. Әрі алға кетіп баратыр. Сол себептен де біз ізденбесек, былай ағымнан қалып қоямыз. Дұрыс айтасыз. Әрқашан тек қана орыс тілі емес, сонымен ағылшын ақпараттарын көреміз. Шетелде не болып жатыр. Мысалы, мен балалар хирургі болсам, Турцияда не болып жатқан барлығын ізденіп, қарап отырамын. Тенденция қай жаққа кетіп баратыр, қай жаққа даму керек, не нәрсе алдағы 10 жылдықта, тек 1 жыл бұрын емес, 10 жылдықта қандай зат сұранысқа ие болады, соның бәрін біліп отыруымыз керек. Білім, қалай айтқанда, өлгенше дейін білім ала береміз ғой. Дұрыс айтасыз, жарайсыз. Жалпы қазіргі таңда жастардың кейбіреуі медицина саласында айлық аз деп жатады. Сіз бұл пікірмен қаншалықты келісесіз, немесе бұл мәселені қосымша табыс тауып еңсеруге бола ма? Жаңа айттық қой, 3 жерде жұмыс жасаймыз деп. Иә. Болады демек, иә? Меніңше ол аз деп солай өз-өзімізге сондай миымызға шектеу қоятын болсақ, шынымен аз болады. Бірақ жоқ, бұдан да тағы қалай пайдалы келтіре аламын, не нәрсемен халық маған келе алады десеңіз, ол кезде әрқашанда нелер варианттар, қалай айтады, нұсқалар шыға береді. Сылтау іздесе сылтау табады дейсіз ғой. Иә. Шешім іздесе шешім табады. Мен бір жағынан миф деп ойлаймын. Медицинада ол ақша аз деген кездесе қоймаймын. Жетеді, бәрімізге жетеді. Болады табу ғой. Өте жақсы табыстарға жетуге болады. Бұл адамның ең бірінші компетенциясына, біліміне, тәжірибесіне барлығы әсер етеді деп ойлаймын. Енді әрине бастапқы жылдары аз болуы мүмкін, бірақ та тынбай. Сосын бұл жұмысқа ақша үшін келуге болмайды. Ақшаны бірінші орынға қойып келсеңіз, менің ойымша басқа бір салаға барған дұрыс. Бұл медицинада бір жақсы көру керек. Жақсы көріп, жұмысını жақсы істейтін болсаң, ақша өзіңізден келе береді. Ол сізді қуалап келеді ғой. Ақша іздеп келеді дейсіз ғой. Шынымен де сондай. Жақсы. Сіздің еңбек өтіліңіз қанша жыл? Мен осы 2010 жылдан бастап осы медицина саласындамын. 7 жыл оқыдық. 7 жылдан кейін 3 жыл біздің резидентура стажировка ретінде жүреді. Олай алған кезде қазіргі таңда 7 жылға тайып қалды. Медицинада жұмыс жасап жатқаныма. Оқу орнын жаңа бітірген, кеше бітірген жастарға қандай кеңес бересіз? Қандай кеңес бересіз? Қандай құндылықтардың бойында дамытқан жөн? Бірінші кезекте сол сала маман болу керек. Сол салада жаңа аға буын дейді ғой, үлкендердің тәжірибесін алу керек. Аз уақыттың ішінде тез алу керек. Бүкіл бойына сіңіріп алу керек қой сол кісіні. Және одан да бөлек, жаңада интернет жүйесі қазір жақсы дамыған, шетелде не болып жатыр, әрқашан іс-сапарға шығып, Алматыда не болып жатыр, Астанада не болып жатыр, сол жаққа шығып тұру керек. Командировка дейді ғой, былай айтқанда. Әрбір, мен айтар едім, 6 айда бір рет шығып, барып, оқып, үйреніп, сол кезде тезірек дамиды. Бұлай тек қана бір жерде отырып қалатын болса, ол тек жылдар өте береді, бұлай уақыт кете береді, бұлай заман ағымынан қалып қою мүмкін. Барлық адам өзіне байланысты. Тек қана ұмтылыста жүру керек деп ойлаймын. Жақсы, өте жақсы. Жалпы өмірді шедевр ету үшін бұл мамандық қаншалықты маңызды? Әрине, денсаулық жаңсау дейді. Бұл бірінші байлық денсаулық. Бұл сала енді шегі жоқ. Бұл медицина дами береді. Бұдан да қарап отырсақ, адамдарға жайлылық, қолайлық, қазір интегративный медицина дейді мысалы. Біз медицинаның өзі бұрынғыда тек аурулармен емес, сонымен ауруларды алдын алу бағытында да дамып жатыр ол. Өте қатты дамып жатыр. Бұл былай қарап шеңбер кеңейіп жатыр.
шарықтау шегі жоқ деп ойлаймын. Дами береді, кете береді. Рахмет сізге. Сіз бүгін бізге жалпы медицина саласы потенциалды дамытуда, әлеуетті дамытуда өте мықты мамандық екенін дәлелдеп бердіңіз. Сізге көп рахмет. Енді ең соңғы сұрақ, ұзақ өмір сүру үшін не істеу керек адам? Ұзақ өмір сүру үшін бірінші кезекте Әл-Фараби атамыз айтып кеткен ғой. Ең дұрыс тағамдану, бірінші дұрыс тағамдану білу керек, дұрыс ұйықтай білу керек, дұрыс ұйықтай білу, және жақсы көңіл күйде болу керек. Көңіл күйдің өзі орасан зор, иә, өте маңызды. Сосын біз қазір кардиологтар барлығы айтады, күнде жүру керек, 4000 шаг дейді, біреулер 5000 шаг дейді. Әрқашан әрекетте болу керек, қозғалыста болу керек міндетті түрде. Бір орында отырдым десеңіз, ол кезде білмеймін, ерте пенсия ашуға болмайды. Даже зейнетке шығатын адамдардың өзі содан кейін де бұл әрекеттерін тоқтатпау керек. Сол кезде мысалы біз Япония сияқты мысалы долгожитель боламыз, 80 жас, 90 жас, оларда норма. Рахмет сізге енді келгеніңізге. Сіз бүгін бізге өте көп мағлұмат бердіңіз. Енді эфиріміз қысқа болса да өте пайдалы болды деп есептеймін. Көп рахмет, жақсы сау болыңыздар. Көп рахмет сіздерге.